Рахмет. Құрметті алдарыңызда тамашалаған Байзақ мектебінің оқушылары Оспанова Алмаш апай ұйымдастырған әдемі оркестр тобы бейшілер тобын тамашаладыңыздар. Қошемет көрсетіп қойыңыздар ағайын, әдемі көрініс. Біз енді осы ортаға Наурыз мерекесі қабыл болсын, оразаларыңыз қабыл болсын.
Рахмет. Мына ауылымыздың түлегі әдемі қызымыз ән айтса, қазіргі таңда Жетісай ауданының жұлдызы болып жүрген Хейт Трио ансамблін ортаға шақырамыз. Биге шығайық, құрметті ағайындар. Сіздерді билетеді. Бәрекелді баршаңызға ассалаумағалейкум, береке құтты болсын. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташки. Я подарю вам все цветы, навсегда все цветы. Дарите женщинам цветы, без повода, без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые, о дамы. Я подарю тебе пионы, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины, без повода и без причины. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Ай, тамаша! Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь дарить женщинам цветы, настоящие мужчины. Ай, помашаем, шутка, самого самого разгрумения. Шоу не достали, говори, как просто. Ай, Bana
Рахмет. Рахмет, қошеметтер қойыңыздар. Енді ортаға, құрметті ағайын, біз арнайы Айна Беков, Жахангер Ақсақалды алдырсақ, аудандық билер кеңесінің төрағасын ортаға шақырамыз. Келіңіз, арнайы сый-сияпатымыз, марапатымыз бар. Және де осы сәтті пайдаланып, біздер Керімхан Мұрат ағамызды шақырайық. Керімхан Мұрат ағамыз, аудандық депутатымыз, ауданымыздың құрметті азаматы. Сол кісі келсеңіз, және де Мақтарал газетінің редакторы, оңтүстік Қазақстанның үздік тілшісі Дүйсенбеков Сәбит ағамызды арнайы шақырамыз. Келе қойыңыздар ағалар. Қалдыбаев Сәбит ағамызды келіңіз. Және де осы жерде марапат болады. Марапатты бірінші табыстайтын, әрине айтпай ағамыз, келіңіз. 80 жасқа толуына болашақтағы соған арнайы бір шапанымыз бар еді, соны берейік деп отырмыз. Сөз кезегін өзіне береміз. Ассалаумағалейкум, құрметті жерлестер, құрметті замандастар, құрметті құрдастар, құрметті әжелер, құрметті ардагерлер. Мінекей керемет күннің куәсі болып тұрмыз. Себебі әз Наурыз келіп, бәрімізді қуантып, бәрімізді бір-бірімізге көрсетіп, тілегімізді, үмітімізді ақтап, мынау күн қандай шуақты болса, өзіміз сонда қуатты болайық ағайын. Тәрбие, тәрбие, тәрбие. Біз ұрпағымызды қандай тәрбиелесек, бізден кейінгі ұрпақ солай тәрбие көреді, солай өседі. Өсіңіздер, ұрпағыңыздың қызығын көріңіздер ағайын. Әз Наурыздан Наурызға, мерекеден мерекеге жете берейік ағайын. Құрметті ағайындар, ауылдастар, біз мынау бүгін өте қуаныштымыз. Себебі осыдан бір 2 ай бұрын бізге шақыру қағазын жіберді, Наурызға шақырып. Біз осы ауылда топырағын аунап туып өскеннен кейін, осы туған ауылымызда осындай дүркіреген Наурыз өтеді дегеннен кейін бүгін мынау өте қуанып келіп отырмыз. Наурыз тойымыз құтты болсын, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Осы ауылдан қаншама аталарымыз, апаларымыз еңбек етіп, осы елді өркендетіп өсірді, дамытты. Мінекей бүгін осында сол кісілердің ұрпақтары осында бәрі түгел қатысып отыр. Қазбек би ауылдық округінің әкімі Нұрлыбек інімізге рахмет. Осы елді үйістіріп, ұйымдастырып, осындағы депутаттар бар, белсенді азаматтар бар, ауыл билері бар. Бәрін осындай іс-шараны кең көлемде, үлкен ауқымды өткізіп жатқанына өте қуанып отырмыз айналайын. Тойымыз тойға баса берсін. Бұл өзі қазақ елі 2025 жылға дейін ғана Наурыз тойлап келді. Одан бері 62 жыл тойланбай келді Наурыз. Біз бала кезімізде бағана Камил Көкем айтты ғой, көшенің басында Наурыз көшесіне сондай бір кішігірім деңгейде ғана атап өтілді. Ол кезде біз Наурыздың екенін түсінбей жүрдік. Ал енді бүгінгі күні мынау бүкіл елімізде ұлан асыр осында той болып жатыр. Құтты бола берсін бәрі. Аманшылық болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Той тойға бола берсін. Рахмет. Арнайы сіздерге шапан шаттығымыз және де алғыс хат. Сізді ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне атсалысып, туған жердің қоғамдық саяси өміріне белсене араласып, ауылдағы ынтымақ пен бірліктің, татулықтың нығаюына қосқан сүбелі үлесіңіз үшін шынайы алғысымызды білдіремін. Алдағы уақытта ел дамуы жолында аянбай еңбек ете береді деген сеніммен сізге зор денсаулық, отбасыңызға амандық тілеймін. Қазбек би ауылдық округінің әкімі Нұрлыбек мырзаның атынан алғыс хат құрметті Қалыбаев Сәбит ағамызға. Табыстайтын Керімхан Мұрат ағамыз ағайын. Дәл осы мәртіппенен мектепке жанашыр болған, мектепке қызмет жасап осы Наурызды ұйымдастыруын атсалысып жүрген бір топ жанашырлар тура осы мәтінменен алғыс хат Жүнісов Арап ағамызға табысталатын болады. Келіңіз Арап ағай, және де Абылаева Қалдықыз апай осы мәтінменен, Алдабергенов Сәрсенбек ағай, Оспанова Алмаш апай, Мұратова Банян апайларға осындай алғыс хат табысталады. Келіңіздер. Және де ауданымыздағы алғыс хат демеушіліктің ауылға жанашыр болып жүрген азаматтардың бірі
Мұздақаров Абай Бақрамұлын арнайы ортаға шақырамыз. Түркістан облысы Жетісай ауданы Қазбек би ауылы округінің қарасты Жамбыл елді мекеніндегі 21 наурыз күнгі мерекеге атсалысып, туған жерге демеуші жасаған және ұлыстың ұлы күніне орай қош келдің әз-наурыз атты іс-шараның үздік ұйымдастырушы ретінде марапатталады. Мұздақаров Абай мырза, келіңіз. Дәл осындай мәтінменен Дүйсенбеков Шохан мырза, келіңіз. Құрбанов Ерлік мырза. Құрбанов Ерлік мырза. Ботабеков Асқар мырза. Ботабеков Асқар мырза, келіңіз. Осы мәтінменен сіздерге де алғыс хат табысталатын болады. Тотыков Құрманай ханым. Оразбаев Өтелхан мырза. Аймаханов Сағидулла. Спабеков Бекболат мырзаларды осы мәтінменен табыстаймыз. Келіңіздер. Келген кісілерге табыстайық, келмеген ортаға бір жақсы естелікке суретке түсіп осы сәтті пайдаланып бір ағайын аудандық бір топ әдемі ағаларымыздың атынан және де тағы марапат табысталады. Ортаға Алпысбаева Ұлданай ханымды шақырамыз. Құрметті қонақтар, осы жерде мен айтып өтетінім, мына Қазбек би ауылының, Жамбыл ауылының әжелер алқабы. Рахмет айтамыз осы жиынға атсалысқан үшін. Және де Байзақ мектебі. Осы жерде қанша қызмет жасап жатыр, мектебінің нелерді әкеп жатыр. Рахмет сіздерге, Алла разы болсын. Рахмет. Кәні, келіңіз, Алпысбаева Ұлданай апайымыз. Келдіңіз ба? Келіңіз апа. Тапаева Назифа ханым. Ауданнан беріліп жатқан құттықтау. Құттықтау, құрметті Алпысбаева Ұлданай ханым, сізді 8 наурыз халықаралық келіншектер күні мерекесімен шын жүректен құттықтай отырып, әлемнің шамшырағы киелі бесіктің иесі, өмірдің керегесі және де сіздердер ұрпақтың тамыры тәрбие таза нәрменен сусындандырып өнегелі өмір жолыңызбен кейінгіге үлгі болып, еңбегіңіз ел құрметіне бөленіп жүрсіз. Ізгі істеріңізбен шаттық сәулесі себе беріңіз. Өміріңіз көзге көркемдік сыйлайтын сәулетті әулетіңіздің дәулеті болуыңыз деп арнайы құттықтау хат аудан әкімі Серік Мамытов мырзадан құттықтау хат. Рахмет. Тура осы мәтінменен Назифа Тапаева ханым, келіңіз. Бәрекелді ақжаулықты аналарымыз, аудан әкімінің құттықтауы сіздерге арнайы. Және де осы мәтінменен сертификат ел құрметі қоғамдық қорының атынан қоғамның оң бағытына қалыптасуына ықпал ететін отаншыл өз саласына қосқан еселі еңбегі үшін Құрбанов Асылзат Маликовнаны асыл ана төсбелгісімен марапаттаймыз. Бар ма ортамызда? Келіңіздер. Құрбанова Асылзат Маликовна. Және де тура осы мәтінменен Тасболатов Бақыт Алтынбекович мырзаны ел құрметі орденіменен марапаттайтын боламыз ағайын. Бақторазова Шырынкүл ханым, ортаға келсеңіз, Серік Мамыттың атынан құттықтау хат. Осы мәтінменен Бақторазова Шырынкүл ханым. Келіңіздер, осы марапаттан кейін арнайы тағы концерттік бағдарламамыз жалғасады. Ешкім қайтып кетпесін ағайындар, әлі тойымыз жалғасады. Ерен еңбегімен Абырай Алтынсарин орденімен марапатталады. Бәрекелді. Ахатова Айнұр апай, келі қойыңыз.
Алмаш апай тағы да Серік Мамыт мырзаның атына құттықтау хат сізге. Оспанова Алмаш апай келіңіз. Тасболатов Нұрлан мырза ел құрметі орденімен марапатталады. Тасболатов Нұрлан мырза келіңіз. Осы жерде жүрген. Нұрлан ағамыз қайда екен, келе қойыңыз. Тура осы мәтінменен Қадырбекова Бибайша ханым келіңіз. Серік Мамыт мырзаның атына құттықтау хат. Қадырбекова Бибайша ханым ерен еңбегімен Ыбырай Алтынсарин атындағы төс белгісімен марапатталады. Қошемет көрсетіңіз. Және де өзіңнің оқыған бір түрлеген, бірақ оқи берейін. Республикалық ел құрметі қоғамдық қорының атынан қоғамның оң бағытына қалыптасуына ықпал ететін отаншыл еңбегі ерекше отырып, өз саласына қосқан еселі еңбегі үшін Алдабергенов Сәрсенбек Алмабеков мырзаны мәдениет майталманы төс белгісімен марапаттаймыз. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Суретке түсіріп жіберіңіздер. Енді құрметті ағайындар, арнайы марапат құтты болсын деп, біздің Керімхан Мұрат ағамыз баршасына табыстаса, бір естелікке суретке түсіп алайық. Енді құрметті ағайын, біздің ортамызға Жәмил әпкеміз келіп отыр екен. Төркіндеп, шашуын шашып, елге құрмет жасап, көргенділік көрсет. Жәмил әпкеміз бар ма ортамызда? Суретке фотограф жақсылап түсірейік. Жәмил әпкеміз қайда? Келіңіз. Рахмет, құрметті атсалыстан Байзақ мектебінің ұлағат ұстаздары. Мені Алмаш апайдың ерен еңбегін ел көріп, мені бүгін бағалап жатса, еңбегіңіз жана берсін деп, біз арнайы бүгінгі мектебіміздің ұйымдастырған керемет көріністерін бастайтын боламыз. Мәдениет үйімі Асығата мәдениет үйінің арнайы әнін қабыл алыңыздар. Ортаға қош